Негізгі сәтке де келдік. Міне, достар, қияр, сарымсақ салға, Шолпан. Төркіден өткізіп алдық, иә? Иә, қияр төркіде өткізіп алдық. Енді Енді Шолпан, Шолпан сарымсақты салады. Негізгі ингредиенттерді атап өтші. Негізгі ингредиент: айран, сарымсақ, қияр, Тұз. Тұз. И потом тұз, достар. Енді айранды құяйық. Аха. Құй. Жақсы, айранды қосамыз. Особенно ыдыста болу керек. Достар, міне, мынандай ыдыс алыңыздар. Осы ең удобный. Қараңыздар, мынау тұрып қалды. Өйстіп құюыңызға болады. Бүйтіп ұстай алмасаңыздар. Сүттің де несіне істеуге болады. Так. У. Қазір Жақсы, құямыз. енді тағы алайық. Сарымсақты қостық, иә? Иә. Енді тұз қосамыз. Қазір тұз әкелемін. Тұзды береміз енді. Соль в студию деп па. Тұрсын. Енді қанша тұз қосамыз, Шолпан, ай? Так, бір қасық. Иә, бір қасық тұз қосамыз, иә. Қандай барды алып тастайын. Жарты қасық тұз қосса. Бір қасық тұз қосамыз, кәнекей, қоса ғой. Бір қасық тұз. Таныр болар. Қосамыз. Жете таныр. Аха, бол, аралат. Жақсы, молодец. Енді Араластырамыз, достар. Ал. Жақсылап астына дейін араластырыңыздар, достар. Кефирдің сыртын көрсетші, қандай? Кефир 2 де 3 болуы керек обязательно. Аха, бәрекелді. Өйтсе, Достар! Осындай кефир болса, өте дәмді болады. И потом, достар, осылай астына дейін бүйтіп араластырыңыздар, а то қаттығы бетінде қалып қойса, андай не болып қалады, астына араласпай қалады. И потом тұздар бетінде қалып қояды, қалып қояды, достар. Еще сіздерге сахармен тұзған андай не советую. Қасында ложкасымен бірге. Тұздың ыдысы да. Иә. Бәрекелді. Ал енді араластырамыз. Біздің жәжігіміз дайын да. Иә, достар, мінекей, көзі ашып жұмғанда біздің де Жәжігіміз дайын жәжігіміз болды. Дайын болды, достар. Лайк пен подписканы істеңіздер. Мы для вас стараемся. Вам не сложно, а нам приятно. Біз енді блогерстан енді бастап келе жатқан соң, бізге подписка мен лайк Қолдап кетіңіздер, достар. Лайкты аямаңыздар, подписканы аямаңыздар. Мы вас любим. Всем пока! Всем пока.